24-26 наурыз аралығында Өскемен қаласының Назарбаев зияткерлік мектебінде Назарбаев зияткерлік мектептеріне арналған 4-ші желілік спартакиаданың аймақтық кезеңі болып өтті. Бұл өңірлік жарысқа еліміздің 5 қаласынан 12 команда қатысып, өз бақтарын сынаған болатын. Шараның ашылу салтанатында Өскемен қаласының өнерпаздары спортшыларға арнаған мерекелік бағдарламасын ұсынды. Осылайша, 3 күннің ішінде жас футболшылар біздерге шынайы эмоциялармен керемет тартысқа толы ойын өрнегін көрсете білді. Сегодня была первая игра против Ускемена. Я считаю, мы были не готовы к ней, и поэтому мы ее проиграли со счетом 4-1. Но дальше мы разобрали игру с командой, и вот только что вышел с игры против Талдыкоргана. Мы выиграли их со счетом 5-4. Я забил 4 гола. Мне игра очень понравилась. Противники были очень сильными и показали очень достойную игру. Сонымен, жарыс қорытындысы бойынша, ұлдар командалары арасында үздік қақпашы номинациясына Ерікұлы Айдын, Талдықорған қаласының физика-математика бағытындағы НС командасы, үздік қорғаушы номинациясына Шайхислам Алихан, Павлодар қаласының химия-биология бағытындағы НС командасына, үздік шабуылшы Болатұлы Райымбек, Семей қаласының физика-математика бағытындағы НС командасынан, және Өскемен қаласының химия-биология бағытындағы НС командасының қақпашысы Тоқтағанұлы Ахмет үздік ойыншы номинациясына ие болды. Жалпы есептік қорытынды. Бірінші орынға Өскемен қаласының химия-биология бағытындағы НС командасы. Екінші орынға Алматы қаласының химия-биология бағытындағы НС командасы. Және үшінші орынға Алматы қаласының физика-математика бағытындағы НС командасы ие болды. Қыздар командалары арасында үздік қақпашы номинациясы Жанатбек Жанерке Өскемен қаласының химия-биология бағытындағы НС командасына. Үздік қорғаушы номинациясы Мұқият Ару Алматы қаласының физика-математика бағытындағы НС командасынан. Үздік шабуылшы Анапия Даяна Талдықорған қаласының физика-математика бағытындағы НС командасынан. Және Батырбек Заина үздік ойыншы номинациясына ие болды. Жалпы есептік қорытынды. Павлодар қаласының химия-биология бағытындағы НС командасы 3-ші орынға. Семей қаласының физика-математика бағытындағы НС командасы 2-ші орынға. Алматы қаласының химия-биология бағытындағы НС командасы 1-ші орынға ие болды. Шараның жабылу салтанатында Өскемен қаласының химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің директоры Жұпат Оралқызы қатысқан спортшыларға өзінің алғысын білдіріп, аман-есен үйлеріне жетуіне тілектес екенін жеткізді. Жалпы жарыс өте жақсы өтті, тартысты өтті. Ұйымдастырушыларға бәріне үлкен рахмет. Мектептің директорына үлкен алғысымыз шексіз. Осы жарысты ұйымдастырып бізге жақсы көңіл-күй сыйлағаны, бізді жақсы қарсы алғаны, оқушыларымызға әліге дейін волонтерларымызға үлкен рахметімізді айтамыз. Оқушыларымыз жанынан азынан кешке дейін жанында болып бірге жүрді. Жалпы Өскемен қаласы бізге ұнады. Осы күтіп алғаны, жарысты өткізуі, ұйымдастыру өте жоғары деңгейде. Енді алдағы уақытта Қарағанды қаласында өтетін республикалық кезеңде аймақтық кезеңнің жеңімпаздары тартысқа түсетін болады.